Әбу Дарда радиаллаху анхудың бір сөзі бар, пайғамбарымыздың сахабасы Әбу Дарда. Сирияда болған, көбірек сол жақтарда жұртты уағаз айтып, хадиспен тәлім беріп жүрген адам. Сол Әбу Дарданың сөзі бар. Біз бір адамдарға, дейді, тісімізді ақситып қарап сөйлесіп отырамыз. Бірақ ішіміз жек көреді. Олармен бірге отырғымыз келмейді ақ. Бірақ амал жоқ дейді. Сол қоғамның тыныштығын сақтап, ымыраласу керек та. Жек көрсең, амал жоқ, жек көресің. Бірақ амал жоқ, қоғамдасу керек. Ынтымақ үшін. Жұрттың бірлігін бұзу деген қиын нәрсе ғой. Бәрі де сайып келгенде әр кісінің өзінің адалдығына соғады. Ананың жүріс тұрысы ұнамаған екен, онымен сөйлескің келмейді. Оның алдында отырғың келмейді. Жек көресің. Бірақ Аллах Тағала кеңшілік қылса, басқа мәселе.